Ассаламу алейкум, достар. Бүгін қаңтардың 28-і, 2022 жыл. Мына жайлы әбетке дейін барып, мындай бір құнарлы топырақ алып келдім Полиядан. Бұл кәдімгі талдың түбіндегі шіріп жатқан жапырақтың, мынандай майда шырпылардың жылда түсіп, шіріп, осындай құнарлы топыраққа айналады. Сондайды кішкене бір арба келдім прицебімен. Бұл енді бұл топырақты елейміз да, сосын бұған көшет қондыратын боламыз. Жалымдағы видеолардан көрген шығарсыздар, туалетнен бумагаға өсіріп алған қызанақты, тағы да қияр көшеттерін осы құнарлы топыраққа өсіретін боламыз. Бұған өсіріп жатқан себебім бұл топыраққа жалпы қазір өсірген көшетіміз біздің Түркістан облысында, Ордабасы ауданында ауа райының ыңғайына қараймыз. Ол жаңа дуга мен термос деп айтады, сондай тәсілмен тамшылатып әдісімен егіледі, тамшылатуға суару әдісімен. Ол көшеттерді қазірден өсіріп, құдай қаласа, алла қаласа, наурыз айының аяғына қарай, соңына қарай, немесе сәуір айының бас жағында қондыратын боламыз егістік алқапқа. Оған дейін ауа райы қиындау болады, түсіп кету қаупі бар. Сол себепті ұзақ тұратын болғаннан кейін көшетті осындай құнарлы топыраққа өсіруге тура келеді. Бұл кәдімгі агромагазинде сатылатын торпқа да егуге болатын еді. Одан ешқандай арамшөп өспейді, сосын ешқандай зиянкестер жоқ, былайша айтқанда аурулар да жоқ, ондай дайын топырақта торф деп айтып жатады ғой. Бірақ торптың да бір минусы бар. Өзім осы қанша жылдан бері егіп келатырмын ғой, болғанда екен әлі де егіп келатырмын ондай торфқа. Көп ұстап тұра алмайсыз, қанша ыдысы дәу болғанмен де білмеймін, мен өзім солай байқап жүрмін. Әйтеуір кішкене құнары жетіспей қала ма ең соңында, мынандай шірікке, мынандай құнарлы топыраққа өсіргендей бір жайқалып өсе алмай қалады. Сол себепті осы құнарлы топыраққа өсіретін боламын. Бірақ екінші айналымға көшет өсірер кезде бұндай топырақты таппаймыз, өйткені ол кезде шөп өсіп кетеді, кеуіп кетеді жердің бәрі жаз болғаннан кейін. Сол амалсыз жаңа дегендей агромагазинде сатылатын торфқа егетін боламыз. Одан торфтан 100% шығады дән түгел, ал енді мынадан кішкене 80-90%, кейде 100%ға дейін шығатын кездер болады. Жаңағы тұқымның өніп шығуын айтып жатырмын. Одан кейін бұда арам шөптер бар, зиянкестер де болады бұда. Бірақ енді құнарлыға кішкене торфтан мықтылау болғаннан кейін, ұзақ ұстайтын болғаннан кейін осыған егіп жатырмын. Бұл бірінші рет емес, мен қанша жылдан бері егіп келатырмын. Бұған дарбыз көшетін өсірдік, қауынның да, қиярдың да, қызанақтың да талай көшеттерін өсіріп әбден тәжірибемізден өткен сенімді тәсілдердің бірі. Енді бұл топырақты осындай шөп шалаңмен, жапырақтарымен, осындай шырпылармен келіп, сосын бұны алып мынандай бір досымның елегі еді, ескілеу енді, бірақ осындай тесігі бар елекке осы немен елекпен елеп өткіземіз. Мынандай майда шүйде мусорға қарып кетеді електе, сосын астына мынандай таза топырақ болып шығады. Мінекей, бұл енді мықты құнарлы топырақ, қанша жылдан бері әбден сынақтан өткен ғой, өткізіп келеміз. Енді азғантай егетін болсаңыздар, егер азғантай көшет егетін болсаңыздар, бұны кәдімгі далаға, ошаққа қазан қойып, үлкен қазанды, соған бір ыстып алғандарыңыз дұрыс. Қазақша айтқанда қуырып, кішкене қуырыңқырап. Олай деп жатқан себебім, мынаның құрамында майда личинка құрт болуы мүмкін. Болады бұл құртты, сол құртты кішкене топырақ ұстағаннан кейін күйіп өлетін болады. Сондай қылып істесеңіздер де болады, немесе өзінің дәрілері бар жаңағы құртқа қарсы, соны сеуіп еге берулеріңізге болады. Мінекей осындай әдемі топырақ болып шыға келеді, електен өткізгеннен кейін.
Енді агромагазиннен көп адамның қаражаты бола бермейді. Қазір оның да бір қабы 9-10 мың теңге болып кетті биылғы бағасы. Оның көп адамның шамасы келе бермейді. Сол себепті осындай топыраққа көшет өсірулеріңізге болады. Сосын кәдімгі қойдың ескі қиы болса, сиыртқы емес, қойдың қиы болса, соған осындай електен өткізіп, көп жылдығын тауып, қидың ескі қойдың қиын тауып, екі күрек таза топыраққа, кәдімгі агроттан алынған, екі күрек топыраққа бір күрек ескі қидан қосып, үстіп електен өткізіп, араластырып, сүйтті өсірсеңіздер де болады. Үш күрекке бір күрекке, болмаса төрт күрекке бір күрек, екі күрекпен төрт күрек топырақпен бір күректі араластырып, қиды, ескі қиды араластырып, осындай әдемі құнарлы топырақ өңдеп шығаруларыңызға болады көшетке. Сосын арғарай осыған көшетті өндіріп, стақандарға, енді әркім әртүрлі ыдысқа егіп, мен енді бұны кассетаға егем. Содан өсіріп, бір 40-50 күндей ұстаймыз. 40-50 күндей, немесе 60 күнге де созылып кетуі мүмкін қызанақтың көшеті. Сондай, осындай топырақты өсірдім дегенбіз.